Бүгін Ұлы Отан соғысы басталған күн. Арада тура 80 жыл уақыт өтіпті. 1941 жылдың 22 маусымының таңы енді атқан шақта фашистік Германия соғыс ашпаймыз деген келісімді бұзып, Кеңес одағына қарсы соғыс қимылдарын бастады. Сұрапыл майданға 1 200 000-нан астам қазақстандық аттанып, оның жартысы елге оралмады. ТМД-ға қатысушы елдердің сыртқы істер министрлері адамзат тарихындағы ең қанқұйлы соғыс батырларының ерлігіне тағзым етіп, өз ана тілдерінде өлең оқыды. Жасылмен бояп қойған ба, жап жасыл таудың бөктері, қырларды мынау ойларды, жап жасыл болып көктеді, соғыстың соңғы көктелі. Көп болды жасыл тауларға, жап жасыл бұлттар шөккелі, әкелді шуақ бар маңға, соғыстың соңғы көктелі. Нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Она такой вдавила след и стольких на земь положила, что 20 лет и 30 лет живым не верится, что живы. А к мертвым, выправив билет, все едет кто-нибудь из близких, и время добавляет в списки еще кого-то, кого нет, и ставит обелиски.